жердің астынан шығатын су көп қабатты үйлер мен ғимараттарға қалай беріледі? Я, ол үшін бізге күш пен қысым керек. Бүгінде бұл процесті жеңілдету үшін сорғыш станциялар ойлап табылған. Армысыздар, эфирде Мэйдің кезек бағдарламасы, тізгінде мен Жансұлу Дүйсенәлі. Бүгін біз Алматыдамыз. Ендеше сорғыш станциялардың жасалу жолын бірге көрейік. Ертеректе суды бір жерден екінші жерге жеткізу үшін шелектеп тасыған екен. Адам жаны жайлылықты сүйеді ғой. Суды тасып шаршаған адамдар алдымен шлангты ойлап табады. Дегенмен ізінше заман дамып, түрлі бейғимараттар пайда болады. Енді сол суды жоғарыға мықты қысыммен жеткізу жолын ойлай бастайды. Осылайша адамзат сорғыш станциясын шығарған. Бүгінде әлем бойынша сорғыш станцияға деген сұраныс өте жоғары. Өйткені аспанмен таласқан ғимараттар күн санап соғылып жатыр. Ал әрбір нысанның таза, қысымы жоғары сумен қамтылуы осы сорғыш станцияның болуына байланысты. Елімізде мұндай зауыт Алматы қаласында орналасқан. 1996 жылы нарыққа шыққан компания сорғыш станцияларын және жылу тарататын пункттер өндіреді. Бүгінде зауытта 200 адам жұмыспен қамтылған. Бір сорғыш станциясын шығару үшін кемінде 15-25 данаға дейін бөлшектер дайындап алу керек. Ол үшін ең алдымен шикізатты қабылдап алу бөлімінен бастайық. Мұнда Ресейден сорғыш станциясына қажетті темір, тот баспайтын болат, мырышпен қапталған құбырлар, металл жапырақтар әкелінеді. Ары қарай шикізат кесу станогына жіберлет. Мұнда араның басында су жіберіп тұратын шлан орналасқан. Ол кесілген темір бөлігін бірден жуып тұрады екен. Ізінше кесілген темір бұрғылау бөліміне өтеді. Қажетті өлшемге сай темірмен құбырлар тесіледі. Одан соң гидроабразивті станокта қалың темір кесіледі. Жалпы бұл құрылғы 120 мм қалыңдыққа дейінгі темірді қатты қысым арқылы берілген сумен кесіп шығады. Сонымен материалдар келесі цехқа өтеді. Енді дайын болған сорғыш станциясының бөлшектері жону станогына жіберіледі. Сосын бір-біріне балқытып біріктіріледі. Ізінше бөлшектер тазаланып тегістеледі. Ол үшін шарқайрақ қолданылады. Шеберлер темірдің сыртын тегістеп, артық майларынан тазалайды. Енді сорғыш станцияның бөлшектері бояу камерасына жіберіледі. Бояу жағылған соң кептіруге қойылады. Мұнда темір бөлшектері 3 сағатқа 19-24 градусқа қойылады. Мұна жерде барлық бөлшектер, яғни сорғыш, коллектор, жақтаулары, ілмекті арматура, сорғышты басқару қорабы, тіреуіштері бір-біріне бекітіліп, сорғыш станциясын жинау жұмыстары басталады. Зауыттың басым бөлігі автоматты станоктарда жұмыс дегенмен, жинау бөлімінде шеберлер өз қолмен станцияны құрастырады. Айта кету керек, сорғышты басқару қорабы да зауыттың өзінде жиналады. Қосқыш, өшіргіш, сақтандырғыш сынды бөлшектер сатып алынғанымен, мамандар сорғышты басқаруға сай етіп, өздерінің қорабын жинап шығады екен. Дайын болған сорғыш станциясын зауыт мамандары сапаға тексереді. Ол үшін қатты қысымды су жіберіп, сынақтан өткізеді. Бұл технологияны да зауыттың өзі ойлап тапқан. Ақау табылмаған жағдайда отандық сорғыш станциясы тапсырыс берушіге жіберіледі. Міне осындай процестерден соң ғана сорғыш станциясы дайын болады. Жаңа өздеріңіз көргендей, бұл тауардың барлық бөлшектері осы зауыттың өзінде шығарылады. Дайын өнім Қазақстанның сұранысын ғана қамтып қоймай, бүгінде Өзбекстан, Қырғызстан, Ресей елдеріне экспортталуда. Сонымен сапалы, қолжетімді және толық циклда міне отандық тауар осылай жасалады.